Қайырлы күн, құрметті достар. Бір сағат бұрын мен бейне қойдым. Сол бейнеде мына кімді Шымкент қаласының прокуроры әшкереленді. Суайт прокурорлар қалай қазақты алдап соттап жатыр деп, иә? Сөйтіп маған сонда бір кісі коммент жазып отыр. Қылмыстық іс бойынша сот үкімін шығарады дейді. Прокурор емес, сот үкім шығарып сотты деп тұр. Олай қарасаң, бұл кісінің айттырған не логикаға сәйкес сот шешім шығарады. Бірақ мінекей достар, мен мынаны бейнені не үшін қойып отырмын, түсіндіргім келеді тағы да. Бізде тәуелсіз сот жоқ. Соттап жатыр судья емес сот, прокурор емес, полиция емес, жүйе. Жүйе, мына система. Мына ешқандай кінәсі жоқ. 5500 қылмыстық іс қозғады, иә, жартысынан көбі ешқандай кінәсі жоқ. Мен жаңағы Шымкентте 15-ші шілде күні шыққан үкім бойынша көрсеттім материалдарды, азаттық материалын былай да түсіндірдім, иә, ешқандай біреудің де кінәсі жоқ, бірақ оған қарамастан сот соттады. Сот соттардың алдында сот өзінен өзі соттамайды. Мына азаматқа айтайын дегенім, иә, кім еді аты? Талғат Ахметов. Неге Талғат? Сотқа бірінші іс келу керек алдына. Ол полиция тергейді, полицияның тергеу бөлімінің ДВД-де тергеу бөлімінің бастығы бар. Мінекей оперлар бірінші материалды ашады, тергеушіге береді, тергеуші мына жерде қылмыстық іс көріп тұрмын деп жаңағы ДВД-ның тергеу бойынша орынбасарына береді. Сөйтіп олар материал дайындайды да прокурорға береді, прокурор санкция береді. Сөйтіп прокурор контрольде ұстап тұрады. Сотқа барғанда прокурордың санкциясын алмай, сотқа бұлар бере алмайды. Кінәні жаңағы айыпты тағады, прокурор санкция береді. Таныстырады, прокурор жүргізеді анау процессуальное соглашение келіскен деп. Міне сондай система. Ал бұл жерде мына полиция қызметкерлері, прокурор қызметкерлері, сот жүйесі, ол бізде совет одағынан қалған осындай не жаман бір әдетке айналған. Правоприменительная практика деп мен бірінші рет лекция оқыдым, құқықты қолдану тәжірибесі. Анау жаңағы прокурор мен полициялар істі сотқа жіберсе, ол бітті, міндетті түрде сотталу керек, қалай болса да сотталу керек. Иә, бізде ондай жоқ. Анау сотқа түскен іс бойынша ақталып шығу деген ондай жоқ мүлде. Ол совет үкіметінің, совет одағының практикасы, сондай репрессивный, репрессивтік. Мінекей оның сыртында мына қаңтар бойынша бұл мен бірінші рет айттым, бұл саясандырылған. Бұл жерде ешқандай халық өзі шығып былай массовый митингке шығып өз өзінен былай жаппай заңбұзушылық жасаған жоқ. Бұл бәрі дайындалған. Мен көрсетіп жатырмын кім екен, мына Путин, ФСБ, міне Патрушев, мына 4-ші қаңтар күні шығып Алматыға аяғына дейін басқарып тұрды. Бұлар мінекей мүдделі адамдар. Міне біздің КМБ-лар, бұлардың жаңағы қолындағы жүгіріп жүрген жүгірмектер. Ұлттық қауіпсіздік комитет, полиция, Тоқаев, администрация президенті, бұлар солардың жоспарларын жүзеге асырды. 4-ші маусым күні ма 5-ші күні жаңағы құрылтай өтті ғой. Сол құрылтайда мен сіздерге көрсеттім, әшкереледім, иә, ол жай әшейінде өтетін құрылтай емес, ол жаңағы ориентирлер беретін. Кезінде Дәурен Абаев айтты ғой, біз мемлекеттің басшылары, жоғары, ең жоғары лауазым қызметкерлер ориентир береміз дейді. Сөйтіп сол ориентирінге сүйеніп әкім, прокурор, полиция бастығы, сот бүкіл жерде жұмыс жасайды. Сөйтіп мінекей сол құрылтайда сөзді берді бұлар академик Асқар Жұмаділдаевқа. Сонда бұл керек десең 2000 бола ма, 20000 бола ма, яғни жоқ бола ма, какая разница? Осыны айтып қояйын, бір адам болса да жетеді. Бір адам бір серке 1000 қойды қорға кіргізсе, неге одан екеуі шықпайды? Менің ойымша бұларда толық қорытынды шығып, жарты жыл ма, бір жыл ма, екі жыл ма бітіріп, анығып дәлел айтылу керек. Мінекей осы жерде установка берді, ориентир берді мына Асқар Жұмаділдаев сөйлеп тұр, бірақ Тоқаев соның аузымен сөйлеп тұр жаңағы құқық қорғау органдарға. Мінекей осылай істер жүргізіңдер, жарты жыл жүргізесіңдер ма, бір жыл, екі жыл ма, сосын айтарсыңдар кім кінәлі, кінәлі емес деп. Бұл Жұмаділдаевтың ешқандай қатысы жоқ, бұл өзі фейковый математик, иә, ғалымын дейді. Ешқандай ғалым да емес, мен ғалымның жұмыстарын былай шетелде шығарып кеткен естіген емеспін. Қазақтың жаңағы қырқымбайы бір кезекті мақтаншақ, иә. Бірақ осы жерде ол жұмысын жасап жатыр.
нағыз қазақтың жаңағы сатқындығын, мінекей біздің зиялылардың жұмысын атқарып атыр. Мына құқық қорғау органдарының жұмысына кіріп, оларға осындай установка ориентир беріп. Сондықтан жаңағы прокурор да тәуелсіз, полиция да тәуелсіз, сот та тәуелсіз. Жаңағы бірінші әңгіме неден бастады? 2000 бола ма, 2 террорист бола ма, 20 мың террорист бола ма, айырмашылығы қандай? Тоқаевқа қатысып атты, 20 мың террорист айтты деп, оны алдап кетті. Ал ол жерде 2 террорист, 1 террорист болса да жетіп атыр ғой дейді. Анау халық мал ғой дейді, оны мал қораға бірақтығады ғой дейді, террористер дейді. Міне, бұрмалап, алдап сулап, бірақ осылай саясат жүргізіп атыр. Сондықтан бұл жерде, мына Ахметов азаматтың айтайын дегенім, сіздің түсініміңіз жеткіліксіз мына мәселеге. Мен бұл мәселені жақсы түсініп тұрғаннан кейін, жайдан емес кезінде генеральный прокурорды мына дебатқа шығайық, сөйлесейік. Бұл жерде мәселе көп деп сіздердің салаларында. Жоғарғы соттың төрағасын шақырғаным бар. Мен бұл жерде суда жүрген балық сияқты сезінемін, мына заңдар ішінде. Маған түсініксіз сұрақ жоқ бұл жерде. Сосын айта кететін мына қазір чаттарда мына қаңтар құрбандарының туыстары әңгіме жүріп жатыр. Сонда бір ана баласын жоғалтқан басқаларға айтып жатыр мынау сотталып жатқандар. Сіздер қазір сотқа дайындалыңдар дейді жаңағы. Сіздердің жаңағы жақындарыңыз, балаларыңыз ба күйеуін ақтайтын не құжаттар жөндер адвокатпен дайындалыңдар дейді. Ол далбаса әңгіме. Мына системада ешқандай сен не құжат та кел, дәлел де кел, аргумент те кел, куәгер де кел, маңызы жоқ. Мына кімдердің Досмағамбетова жаңағы Қайрат Сұлтанбектің істері ашық көрсетіп тұр. Митингке шықты, 2 сағат қана болды, видеода түсірген жоқ соны. Қашып кетті. Келесі күні телефонмен сөйлесіп соны талқылады, ана жерде атқан дейді полиция, естідіңдер ме деп. Олар кешігіп барған, сағат 9-да барған Шымкентте. Иә, 5-і күні. Алтысы күні телефонмен сөйлескен. Сол телефондар прослушкада тұрған бұлар белсенді. Сол прослушканы алғанда прокурор сотқа алып барған. Міне, бұлар талқылады дейді. Бұлар мүдделі дейді. Соны алады да сот, міне, мүдделі болды, значит, кінәлі дейді. Сөйтеді де 3 жылға, 3 жарым жылға соттап жүреді. Сондықтан әділдікті былай табам деп, ол қиялдан ешкімге қажет жоқ. Мен қазір бейнені қоямын, тағы да бір 20 минуттық бейне. Аудиозапись жазып алған әйелдер арнайы прокурор жаңағы Нұрлан Көлбаевтың сөзін жазып алған. 20 минут енді уақытты бөлем десеңіздер, тыңдап алыңыздар. Ал жалпы міне осындай түсінік болу керек. Біздің құқық қорғау органдарында, сот жүйесінде әділдікті таба алмайсың. Сондықтан 10 тамыздан 20 тамыздың арасында ақ жаулықтар маршы болады. Сол жерге мұқтаж халық шығып 5000 адам ба, 10000 адам ба бұл заңсыздықты тоқтату керек. Тоқаевқа ана гарант конституция ретінде арыз беріп, түбі талапты қою керек соған тоқтат деп. Басқаша болса, онда басқаша онда әңгіме болу керек. Одан кейін бұл митинг емес, егер де орындамаса, бұл адамдардың шағымдарын жаңағы қарап, Тоқаев шығып, өзі шықсын. Әпсе тағы да шығады ертен Сүмірей Жұмаділдаев, тағы да бір сүмелек қазақтың бір зиялысы. Ойбай, Тоқаевты алдап кетті ғой мынау тағы да деп. Көзбе көз. Мына қандардың құрбандарының туыстарымен 5500 қылмыстық іс қозғалды. Солардың туыстарымен шығып мәселені шешсін. Кім өлтірді, кім атты, Айкөркемді, Сұлтанды, басқа да бейбіт халық. Бір де террорист жоқ. Бір де адам жоқ қолында автомат ұсталынған. Мысалы кезінде анау 2004 жылы Дубровкада не қандай еді, кім кинотеатрда не Салман Радуевтің жаңағы несі мюзиклға, Чикаго мюзиклға барып шабуыл жасады да, сөйтіп жаңағы террористер басып алды шешендер театрдың бәрін, бірнеше мың адам. Путин бұйрық берді да, спецназ шабуыл жасады, өлтіріп тастады. Газ кіргізді, жаңағы тесіктерден, вентиляциядан газ зәрін тұншығып қалды. Сосын барды да бұлар жаңағы шешендер, олар өздері автоматтармен, пулеметтермен, олардың қасына барып коньяк, арақты қойып, водка түсіріп нетіп жатыр. Бізде мына қаңтардың істері бойынша қойылымда жоқ видео, бір жаңағындай осындай фабрикованный мүлде жоқ, дәлел жоқ, қандай халықтың кінәлі екен. Бірыңғай бейбіт халық бұларға провокат жасады деймін, тағы да мынау ФСБ-лар 1000 дүкенді ФСБ-ның агенттері, Вагнер жаңағы частный компаниялар дүкендерін тонап ашып берді. Аңқау халықты сосын жаңағы базардан барып тонандар сендердікі деп солай. Сөйтіп аңқау халық барды да қақпанға түсті. Міне, неде жатыр әңгіме.
Жақсы, я осымен эфирімді аяқтаймын. 10 минут мына әңгімем, 20 минут тыңдайын десеңіздер, мына Нұрлан Күлбаев деген арнайы прокурор, суайт прокурор, қайсылары алдап, сулап халықты шағым түсірмендер, шыдандар, сот қарап береді, шешеміз деп. Я түбі мінекей Шымкент мәселесін көрсеттім, ешқандай кінәсі жоқ адамды 3 жылға қамап жерді. Оған жол бермеу керек. 10-шы тамыздан бастап Тоқаевқа жүздесуге ақ жаулықтылар маршқа қатысып шығу керек. Жаса қазақ, еркін қазақ.